Қайырлы кеш, құрметті көрермендер, ТДК 42 телеарнасында қорытынды жаңалықтар. Студияда жатыр Жандарбекқызы, алдымен аңдатпаға кезек берсек. Орал қаласында жан түршігерлік жол апаты тіркелді. Жоғары жылдамдықпен келе жатырған жеңіл автокөлік электробағанасына түйісіп, үш адам зардап шеккен. Өкінішке орай оқиға орнында адамдардың біреуі қаза тапқан. Менингококк жұқпасынан 12 адам қайтыс болды. Алайда еліміздің бас дәрігері Ержан Біртанов бұл көрсеткіш карантин жариялауға негіз емес. Орал қаласындағы тұңғыш президент алаңында Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздері күні аталып өтіліп, көк байрағымыз салтанатты түрде көкке көтерілді. Орал қаласында жан түршігерлік жол апаты тіркелді. Жоғары жылдамдықпен келе жатырған жеңіл автокөлік электр бағанасына түйісіп, үш адам зардап шекті. Өкінішке орай, олардың біреуі оқиға орында тіл тартпасан бақилық болды. Оқиға Жәңгірхан көшесінің бойындағы нефтік жанармай бекетін жанда тіркелген. Лада Приор маркалы темір тұлпар тап болған жол апаты жөнінде жедел жәрдемге хабар 3 мамыр күні таңғы 5-терде түскен. Аталмыш факты бойынша іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Жедел жәрдем келген кезде 3 адам оқиға орнында табылды. Бір адам өкінішке орай сол жерде оқиға орнында мерт болған. 2 ер адам, біреу 1991, екінші 1998 жылғы қалалық көбейінді ауруханаға жеткізілген. Қазіргі таңда 1998 жылғы ер адамға ота жасалып, ол жан сақтау бөлімінде жатыр. Оның жағдайы ауыр, бірақ есін жиған. Екінші ер адам 1991 жылғы, оған әзірге ота жасалмаған. Жансақты бөлімінде ол. Бүгін шахарымызда тағы бір жол көлік оқиғасы тіркеліп, адам өмірі қиылды. Зашаған кентінде бүгін таңғала көлеңкеде велосипедшіні көлік қағып кеткен. Зардап шегушінің жарақаты өте ауыр болғандықтан өмірін сақтап қалу мүмкін болмапты. Бұл жөнінде денсаулық сақтау басқармасы хабарлап, тұрғындарға жол қауіпсіздігі ережесін қатаң сақтауды ескертіп отыр. Қазмұнайгаз АЗС-ның маңында жеңіл автокөлік велосипедисті қағып кеткен. Өкінішке орай жедел жәрдем келгенге дейін ол ер адам қайтыс болып кетті. Шамамен 35 жаста болды. Оралда мас күйінде рөлге отырған 356 жүргізуші құрықталды. Жол қозғалысын қауіпсіздігіне арналған айлық бойынша Батыс Қазақстан облысы ішкі істер департаменті жергілікті полиция қызметі мас жүргізуші жедел алдын алу шарасын ұйымдастырды. Биылғы жылы қаладағы жол апаттарының 64-і ішімдік ішкен жүргізушілердің кесірінен болған. Бұның алдын алу мақсатында ұйымдастырылған жедел алдын алу шарасы барысында 3 күн ішінде 30-ға тарта жүргізуші ұсталып отыр. Автокөлікті мас күйінде жүргізген 356 жүргізуші ұсталып отыр. Қазіргі кезде облысымызда қауіпсіз жол атты іс-шарасы жүргізілуде. Осы қауіпсіз жол іс-шарасының бірінші күнінде 18 жүргізуші автокөлікті мас күйінде басқарғаны үшін ұсталды. Елорда жаңалығы. Энергетика вице-министрі Бақытжан Жақсалиев ұсталды. Вице-министр пара алу күдігіне ілікті. Қазір ол үй қамақ қалында. Бұл туралы бүгін мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі хабарлап отыр. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл ұлттық бюросы энергетика вице-министрі Жақсалиевтің Щучинск Бурабай курорттық аймағындағы көлді тазарту бойынша жұмыстарды қабылдау барысындағы заңға қайшы әрекеттерін әшкерелеген. Осымен энергетика министрінің екінші орынбасары ұсталып отыр. Айта кетейік, жемқорлық күдігі бойынша энергетика министрі Қанат Бозымбаевтың осымен екінші орынбасары ұсталып отыр. Ағымдағы жылдың наурызында энергетика вице-министрі Ғани Сәдібековке Щучинскі Бурабай курорттық аймағындағы көлді тазартуға бөлінген аса ірі мөлшердегі бюджет қаражатын жымқырды деген айып тағылып, ол үй қамаққа алынғанды. Қылмысқа энергетика министрінің бірнеше өкілі қатысты болып шықты. Енді міне бүгін тағы бір энергетика вице-министрі Бақытжан Жақсалиев үй қамаққа алынды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл ұлттық бюросы Жақсалиевтің де Щучинск Бурабай курорттық аймағының көлін тазалау бойынша жұмысты қабылдау барысында лауазымын асыра пайдаланғанын әшкерлеген. Жақсалиев заңсыз әрекетінің салдарынан мемлекетке 746 миллион теңге шығын келтірді деген күдікке ілініп отыр.
Қазіргі уақытта қылмыстық іс қозғалды. Күдікті вице-министр 2015 жылы аймақ ИК жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мердігер ұйымының мүддесі үшін лауазымдық өтілеттілігін теріс пайдаланған. Жақсалиев орындалған жұмыстың көлемі 30 есе артық бағаланғанын біле отырып, жалпы сомасы 863 миллион теңгені құрайтын су қоймасының түбінен 109 мың текше метр шөгінділерді алу туралы актілерге қол қойып, аталған соманы мердігерге аударған. Сонымен қатар сот сараптамасының қорытындысы бойынша аяқталмаған жұмыстардың құны 746 миллион теңгені құрады. Жемқорлыққа жол берді деп күдікке ілініп отырған Бақытжан Жақсалиев бұл лауазымына дейін әр жылдары Кигок, Корем, Power Engineering, Қазтрансгаз сияқты компанияларда жұмыс істегенді, индустрия және жаңа технологиялық вице-министрі болғанды. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Астанадан. Менингит жұқпасынан 12 адам қайтыс болды. Жыл басынан бері елімізде 58 адамның менингит жұқтыру жағдайы тіркелсе, оның 12-сі көз жұмды. Алайда бұл елде карантин жариялауға негіз емес, дейді министр Елжан Біртанов. Басқа жылдармен салыстырсақ, 2015 жылы 400 науқас, 2016 жылы 160 науқас, 2017 жылы 62 науқас осы жұқпамен ауырса, соның ішінде 2015 жылы 21 адам, 2016 жылы 7 адам, 2017 жылы 11 адам қайтыс болған. Бүгін елді дүрліктірген менингококк инфекциясына қатысты денсаулық сақтау министр Елжан Біртанов журналистер алдында шығып жауап берді. Менингит жұқпасы жайында еміс-еміс еститін қазақстандықтар үшін бұл жағдай үрей тудырып отыр. Әлеуметтік желіде толассыз келіп жатқан ақпараттар елді дүрліктіруде. Ал денсаулық сақтау министрлігі даурығатын ештеңе жоқ деп саспайды. Алайда еліміздің бас дәрігері Елжан Біртановтың мәліметі алаңдаушылық тудырады. Жыл басынан бері 58 адам менингококк жұқпасын жұқтырса, оның 12-сі осы аурудан көз жұмды. Ал дәл қазір Қазақстанда 34 адам менингококк инфекциясын жұқтырды деген күдікпен ауруханада жатыр. Олардың жетеуі жансақтау бөлімінде. Бұл індет еліміздің басым бөлігінде тіркелген. Алматы өңірінде өршіп тұр. Онда 32 оқиға. Бүгін Қазақстанда менингиттен тағы 2 адам қайтыс болды. Олардың біреуі Қызылорда тұрғыны болса, екіншісі алматылық. Екеуінің де жасы 27-де. Министр менингиттен көз жұмғандар арасында ораза ұстап жүргендер де болғанын айтады. Алматы қаласындағы қайтыс болған науқастардың төртеуі үшеуі ораза ұстаған, соған да біз айтып отырмыз. Мүмкіндік болса оразаны тоқтатып, мысалы осы ауруларға дәрі-дәрмек бергенде кейбір науқастар дәріні алмаған, оның себебі ораза ұстаймыз деген. Оның кеш бастаған емді соған да байланысты мүмкін, оның себебі иммунитет барлық. Бұл ауру иммунитет адамның иммунитетіне байланысты. Адам өлімі тіркеліп отырса да елімізде менингококк инфекциясына байланысты карантин жариялаудың қажеті жоқ, дейді министр. Дүниежүзілік сақтау ұйымының талабы бойынша 100 мың адамның 10-ы менингитпен ауырса, яғни бір аптаның ішінде 2 мың адам менингитке шалдықса ғана карантин басталады екен. Карантин қазіргі күнде бастауға қажет ешқандай жоқ, одан пайда болмайды. Оның себебі қазіргі күнде ауырватқан науқастардың саны жалпы бақылаудың астында асқынып кеткен порога уровень дедік, соның өте төмен. Сонымен карантин өткізуге қажет жоқ. Жалпы халыққа жеткізіп отқан ақпарат өз-өздерінің денсаулығын сақтап, алдын алу шаралар қабылдасақ дұрыстап, бұл жеткілікті. Айта кету керек, бұған дейін еліміздің бас санитары Жандарбек Бекшин менингококк жұқпасына қарсы вакцина алуға кеңес бергенді. Ал бір вакцинаның құны 22 мың теңгеден жоғары. Бұл соманы кез келгеннің қалтасы көтермейтіні мәлім. Ал бүгін министр Біртанов менингитке қарсы вакцина енді алудың қажеті жоқ, оның пайдасы да жоқ деп отыр. Себебі бұндай екпені 1-2 ай бұрын алу керек еді. Министр өзі де балалары да екпе алмағанын айтады. Мен өзім вакцина салған жоқпын. Балаларыма салған жоқпын. Осы менингит туралы. Вакцинация бастауға қажет жоқ. Оның себебі вакцина жалпы жұмыс өзінің әсіретін беру үшін 2 ай 3 ай алдынан ала жасау керек. Қазір мысалы ауқас инфекцияны алып ауру бастаса, вакцина салмасақ ертең көмектеспейді. Бүкіл халықтың арасында вакцинация бастауға қажет жоқ. Ол ешқандай көмек бермейді.
Денсаулық сақтау министрлігі менингококк жұқпасына қатысты әлеуметтік желіде таралып жатқан жалған хабарламаларды бас прокуратура тексеретінін айтты. Дәрігерлер бұл індеттен сақтанудың жолы көпшілік жиналған жерге бармау, ауырып қалған жағдайда өз бетінше емделмей бірден дәрігерге жүгіну, маска киіп жүру, бөлмені жиі желдетіп тұру керек дейді. Жалпы дәрігерлер иммунитетті түсіріп алмауға кеңес береді. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК қыркүйек телеарнасы, Астанадан. Ал батыс қазақстан облысында менингит дерті тіркелген жоқ. Дегенмен қауіпті аурудың алдын алу шаралары басталып кетті. Облыста жұқпалы аурулар ауруханасында республиканың білікті мамандарының қатысуымен өткен конференцияда өзге аймақтарда тіркеліп отырған дерттен науқастарды емдеу мәселесі талқыланды. Сырқаттанған адамда қандай алғашқы белгілер байқалады? Мұндай жағдайда не істеу керек? Кездесуде ақ халаттылар осы сұрақтарға жауап беріп, адам өмірін сақтап қалу үшін жедел медициналық көмектің қаншалықтық маңызды екенін ескертті. Сақтанғанды сақтаймын деген бар, сондықтан әрине осы ауруды білу керек. Біріншіден, бұл аурудың көзі менингококк деген бактерия бактериядан пайда болады. Бұл жұқпалы ауру адамнан адамға ғана жұғады, бірақ ол тез дамитын ауру. Сондықтан егер де үйде баланың денесі тез қысып, бала құсып, баса ауырып, денесі тіркеніштік пайда болып, сондай ауру пайда болатын болса, міндетті түрде дәрігер шақыру керек. Құрметті көрермендер, басқа да жаңалықтарға кезек берсек, бірер минуттардан кейін қайта жаңалықтарымызға оралатын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Алматы облысында 12 турист отырған көлік аударылды. Алматы облысының төтенше жағдай департаменті жедел құтқару тобы Алматы облысында туристер отырған көлік аударылып қалды деп хабарлайды Тенгриньюс кезі тілшісі аймақтық жедел құтқару тобына сілтеме жасап. Оқиға Текелі маңындағы Черкасай шатқалында болған. 12 адам отырған ГАЗ 66 маркалы көлігі аударылып қалған. Олардың ішінде 4 адам ауыр жағдайда жатыр. Төтенше жағдайлар туралы ақпарат 2018 жылдың 3 маусымында сағат 15:30-да келіп түскен. Бүгін Орал қаласында жерде өрт болып, екі адам ауруханаға түсті деп хабарлайды Қазақпарат тілшісі. Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаментінің баспасөз хатшысы Нұргүл Мұхановының айтуынша, сағат 4:39-да Сәкен Сейфуллин көшесі нөмірі 33-1 мекенжайында жеке үйдің ас бөлмесінде жиһаз бен жеке заттар жанғаны жөнінде хабар түскен. Дәл осы уақытта жедел жәрдем қызметіне де қоңырау шалынған. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының баспасөз хатшысы Айнагүл Сақпол нақтылауынша жедел жәрдемге хабар сағат 04:39-да түскен. 04:42-де бригаданың екі тобы оқиға орнына жеткен. 1992 жылғы жүкті әйел қалалық көпбейінді ауруханаға жеткізілді. 2013 жылғы қыз облыстық көпбейінді балалар ауруханасына түсті. Газбен жеңіл дәрежеде уланған 1997 жылғы әйел адам ауруханаға жатудан бас тартты. Өрт 12 шаршы метр аумақты шарпыды. Тілсіз жау 05:06-да оқшауланып 05:45-те ауыздықталды. Алдын ала болжам бойынша от электр құралдарын пайдалану кезінде өрт қауіпсіздігі ережесін сақтамаудан шыққан. Оқиға орнына Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаменті өрт сөндіру және апаттық құтқару жұмыстары қызметінен 8 қызметкер мен 3 техника және қалалық ішкі істер басқармасынан тергеу тобы барды. Хабарымызды жалғастырамыз. Орал қаласында балмұздақтан ішек ауруын тудыратын инфекция табылды. Сала мамандары қала аумағында балмұздақ өнімдерін саудалайтын 17 нысанды кезектен тыс тексерістен өткізген. Сараптаманың қорытындысына сәйкес тексерістен өткен сауда нысандарының екеуінде адам ағзасына қауіпті инфекция анықталған. Эпидемиологтардың сөзінше, балмұздақтардан ішек ауруын тудыратын инфекцияның орын алуы қарапайым санитарлық нормаларды сақтамауы, әдіспен арнайы құрылғының жолмауында да орын алуы мүмкін дейді. Қазіргі таңда санитарлық нормаларда өрескел бұзған кәсіпкерлерге қатысты іс қозғалыпты. Естеріңізге сала кетейік, өткен наурыз айының аяғында балмұздақ жеген 150-ден астам шымкенттік астан уланғаны мәлім. Науқас азаматтардың 18-інде салмонеллез дерті анықталып еді. Тіпті шымкенттік мамандар балмұздақ саудалаған сатушыларды салмонеллез дертіне шалдыққан деп күдіктенген болатын. Аталмыш жағдай қайталанбас үшін жазғы мезгілде балмұздық сатып, кәсібін дөңгелентіп отырған бизнесмендер қарапайым санитарлық нормаларды сақтап, сатушылар медициналық тексерістен өтуі қажет.
По данному факту было... Жоспардан тыс тексерістен кейін үй жағдайында дайындалған бал мұздақтарда ішек ауруын тудыратын бактериялар анықталды. Бұл инфекциялар адам өміріне қауіпті болып табылады. Аталған фактіге байланысты іс қозғалып, өнімді өндіретін өндіріс ошағының жұмыс жасауына шектеу қойылды. Батыс Қазақстан облысында жеке кәсіпкер өз қаражатына жол жөндеді. Рамазан айында Зеленов ауданының Мичурин ауылында осындай қайырымдылық шарасы атқарылып жатыр. Ауылдық округ әкімінің айтуынша, биыл 1,5 шақырым автокөлік жолын күрделі жөндеуден өткізу жоспарланған. Сондай-ақ кәсіпкердің қолымен ор шұңқырларды бітелген жолда ағымдағы жөндеу атқарылмақ екен. Алдағы сюжетте толығырақ. Мичурин ауылындағы магистральный көшесі басты жолдардың бірі саналады. Бұл жолдың бойымен қоғамдық көлік қатынайды. Тұрғындардың да қаладан ауылдық округке енетін бірден-бір жолы саналады. Өткен жылы жөндеуден өткен жол қазір қайтадан шұрық тесіліп, қозғалысқа қолайсыз қалыпқа түскен. Күн сайын осылай жүрміз. Бүгін дейтін негізі мен қызым осында оқиды, музыкальный школда оқиды. Ай сайын деймін, жұмасына бір 2-3 рет осылай келіп тұрам. Жаз болсын, қыс болсын, күз болсын, көктем болсын, жолдары өте нашар. Мичурин ауылы қаланың іргесінде орналасқан, мен Зеленов ауданына қарайды. Бюджеттен бөлінген қаражат мардымсыз болғандықтан көп нәрсеге жетпей отыр. Бұл орайда қол қусырып жүрмейтін ауыл округінің халқы бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып тазалық шараларына абаттандыру мен жөндеуге өз күштерімен бірлесе атсалысуда, дейді ауыл әкімі. Соның бір дәлелі жеке кәсіпкердің шарапаты мол іске үлес қосуы. Жеке кәсіпкер біздің магистральный көшесіне, мына жолға өзінің ақшасына жөндеу жүргізді. Жөндеу болғанда енді тесіктерін бітеп, сол енді оған енді себепкер болған бір жағынан осы мына өзіміздің не болса, екіншісі мына Оразайт қазір. Оразайттың ішінде енді бір шаралың жаңағы сәуе бір шара, ол енді мына жол жөндеу ғой. Соған жаңағыдай өз ақшасына осындай қатысты. Өңірлерді дамыту бағдарламасы бойынша ауылда балаларға сыйлық жасалыпты. Халықаралық балаларды қорғау күніне орай заманауи ойын алаңы салынып қолданысқа берілген. Жасыл желекті ауылда биыл күрделі және ағымдағы жөндеу атқарылмақ. Эльмира Рахмешова, Айболат Жақыпбар, Александр Крабрев, ТДК ХРК телеарнасы. Бүгін мемлекеттік рәміздер күні аталып өтілді. Орал қаласының тұңғыш президент атындағы алаңында салтанатты түрде көк байрағымыз жоғары көтеріліп, әлемдік додада ел мәртебесін асқақтатып жүрген спорт саңлақтары мен бейбіт күннің батырлары марапатталды. Шара концерті бағдарламамен жалғасын тапты. Жылғы 1992 маусым айының 4-ші жұлдызы Қазақстан Республикасы тарихындағы ерекше мәртебелі күн. Бұл күн еліміздің мемлекеттік рәміздері, туы, елтаңбасы, әнұраны дүниеге келген күн ретінде аталып өтіледі. Салтанатты шарада ұлттық гвардия сарбаздары мен тұңғыш президент алаңына жеткізілген көк байрағымыз жоғарыға көтерілді. Біздің тәуелсіз мемлекетіміздің мемлекеттік рәміздерінің қабылдану күнінде жастарымыз осындай алаңға шығып, мемлекеттік рәміздерге деген құрметін білдіруде. Міне осындай бүгінгі шараны көріп отырмыз. Мемлекет туымыз қандай бір әсем, биікте шарқып тұр. Үлкен өзінің көлемінде бұл қай бір алыс жақтан қарасаңда үлкен боп көрініп тұрады. Бұл мемлекет тәуелсіз мемлекеттің осындай әсем, әдемі рәміздеріміздің мемлекет тәуелсіздіктің көрсететін тұғырының терең екендігін және болашағымыздың жарқын екендігін символ ретінде көрсетеді. Салтанатты жиында көк туымызды әлемдік додаларда биіктерден желбіретіп, еліміздің абыройын асқақтатып жүрген спортшылар мен қоғам тыныштығына үлесін қосқан жандарға марапат көрсетілді. Батыс Қазақстанның әкімдігінен алғыс хатқа ие болдық. Жаңа алаңда орнатылған Қазақстан Республикасы туының көлемі 10-20 метр болады. Көк аспанда тербеде желбіреген байрақ патриоттық әндер әуеніне бөленген шараға қатысушыларға ерекше рух сыйлады. Шара концерттік бағдарламамен жалғасын тапты. Эльмира Рахмешова, Айболат Жақыпбар, Александр Грабрев, ТДК ХРК телеарнасы. Құрметті көрермендер, қорытынды жаңалықтар легі осындай болды. Осы және басқа да жаңалықтарды сіздер www.tdk42.kz сайтынан таба аласыздар. Ал мен өздеріңізбен қоштасамын, аман сау болыңыздар.
Ауа райының демеушесі Дом Жалюзи дүкені. Дом Жалюзи, біз сіздің терезеңіздің көркін келтіреміз. Мекен жайымыз Урал қаласы Еуразия даңғылы 87, қалалық әскери комиссариатқа қарама қарсы. Телефон 8-7-12-26-94-42. Және көлденең жалюзиді, рол перделерді, мультифактуралы жалюзиді, бамбуқтан немесе ағаштан жасалған көлденең жалюзиді, фото жалюзиді, фото баспамен сюжеттік жалюзиді сатамыз және орнатамыз. Керме төбелерді сатамыз және орнатамыз. Күңгірт керме төбелер, сәтен және жылтыр керме төбелер, фото баспасы бар төбелер, төсемнің ені 5,5 метрге дейін.